Мен неге не жазып қойдым, кісіге жамандық істеген жоқ едім. Өзім де болмаса да кісіге беремін, қолымдан келген болса да. Өтірік жұбатамыз оны, бәріне шыдайды деп жүрек. Сүйеміз ұнады деп өмір, күйеміз сынады деп өмір. Келмейді қайта айналып бізге. Мына нан, мынанды бұл кісілер сатып алмаған, мусорын теріп алған. Теріп келген ұнымыз осы ғой, мусордан, иә? Сол жүрекке қатып жатады. Сатып алған мүмкіндігі жоқ бұл кісілерде. Енді нан қанша тұрады қазір? 140 теңге тұра ма? 150 теңге. 150 теңге сатып алған мүмкіндігі жоқ бұл кісілерде. Жақының жатқа айналды неге? Жалғандық таптайдарды неге? Тұрып жатқан жер жай күйі осы. Мына үсті су ағатын болып күлін қойып қойдық. Ойбой, ойбой. Тек мына бересіз, болды ма, басқа дым жоқ па төсінде? Крыса да кіріп кете ма үйге? Алдарға тиіспей ме крыса? Үй алуға мүмкіндігі жоқ, себебі бұлар нанды тұрған тауып жей алмайтын кісілер да. Енді бала шағасы бар, мында контейнерде жалға алмайды біреулер. Иә. Енді мындай болады бір. Міне тығылып тұр да сөздер ше. Енді де анамыз да тығылып тұр. Тек бірінші Аллаға, екінші сізге тапсырдым болды. Басқа сөзім, еш сөзім жоқ.